Атом электр станциясын салу бойынша өтетін республикалық референдумда Астананың 900 мыңнан астам тұрғыны дауыс бере алады. Электораттың 40 мың саяси науқанға бірінші рет қатысады. Бұл туралы орталық референдум комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіровтың қатысуымен өткен семинар-кеңесте айтылды. Елорданың аумақтық референдум комиссиясының төрағасы Бейсенбай Жұмабеков қазір соңғы дайындық жұмыстары жүргізіп жатқанын жеткізді. Оның айтуынша, дауыс берушілерге барлық жағдай жасалған. Науқан күні 21 мыңнан астам мүмкіндігі шектеулі жан үшін 66 инвотакси жұмыс істейді. Егер сұраныс артқан жағдайда тағы 100 арнайы көлік қосу жоспарланған. Айта кетейік, орталық референдум комиссиясының мүшелері еліміздің 15 өңірінде болып, саяси науқанға дайындық жұмыс барыстарын көрді. Қалған аймақтарда сапарлар жалғасып жатыр. Біздің кестеге байланысты барлық жұмыс қарқынды өтіп жатыр. Мен бүгін осыны айта аламын. Негізгі біз бұл дайындықтың нүктесін 4-ші қазанда қоямыз. Өйткені видео байланыс арқылы біз бүкіл республиканы есепке шақырамыз. Өйткені біз барлық өңірді аралап шығамыз ол кезде.